ұлттық экономика министрінің орынбасары ұсталды сыбайлас жемқорлықпен күрес агенттігінің хабарлауынша ілияс өсеров ірі көлемде алаяқтық жасады деген күдікке келінген қазір сотқа дейінгі тергеп тексеру басталды антикордың мәлімдеуінше ол сот үкімімен тәркіленген үш коттедж бен екі пәтерді тамыр танысына арзан бағаға сатқан соған қарағанда құзырлы орган ілияс өсеровтың екі мың он тоғыз екі мың жиырма екінші жылдар аралығында алматы қаласында атқарған қызметінен кінәрат тапқан болуы мүмкін тергеу сотының санкциясымен осы іске қатысты бар тағы екі күдікті үй қамағына алынған олардың заңсыз әрекетінен мемлекетке келтірген залал мөлшері сегіз миллион теңге шамасында деді сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі ал ұлттық экономика министрінің орынбасары қызметіне ілияс өсеров былтыр келген болатын